Сәлеметсіздер ме? Жаратылыс тану пәні бойынша 5-ші сыныпқа арналған жаңартылған оқу бағдарламасын қарастырамыз. Слайдта жер қабықтары және олардың құрамдас бөліктерін сипаттау оқу мақсаты берілген. Оқушыларға жер қабықтары және олардың құрамдас бөліктерінің ерекшеліктері 6-ші сыныпта жердің сыртқы қабақтарының өзара байланысын түсіндіру оқу мақсатында тереңірек түсіндіріледі. 5-ші сыныпта оқушылар жер қабықтары мен олардың құрамдас бөліктері бойынша негізгі ұғымдармен танысады. Сабақтың ой қозғау кезінде оқушыларға географиялық қабықтар суреті ұсынылады. Олардан осы ұғымға қатысты табиғи құбылыстарды атау сұралады. Жиі қайталанатын сөздер тақтаға жазылады. Ұсынылған суретке қарап, оқушылар жердің қабықтарын атайды. Оқушылар тақтаға жазылған оқымдар арасындағы ұқсастықтар мен айырмашылықтарды анықтайды. Бір оқушы сурет бойынша берілген жауаппен тақтада жазылған сөздерді қорытындылайды. Ал қалған оқушылар жаңа терминдер мен ұғымдарды қолданып қорытынды жасайды. Оқу мақсатына жету үшін оқушылар жердің қабықтарына сай келетін денелер мен табиғи құбылыстарды сәйкестендіру тапсырмасын жұпта орындайды. Тапсырманы орындау барысында оқушылар жаңа ұғымдар мен терминдерді түсіндіреді. Географиялық қабықтардың құрылысы мен ерекшеліктерін қарастырады. Географиялық қабықтар мен географиялық бөліктер арасындағы өзара байланысты анықтайды. Оқушылар кесте толтырады және жұпта бірін-бірі бағалайды. Оқушыларға жер қабықтары модельдерін құрастыру тапсырмасы ұсынылады. Сыныпты 4 топқа бөліп, оқушыларға жұмыс барысында жер қабықтарының орналасуына басты назар аудартылады. Әрбір қабаттың қалыңдығы салыстырылады және топта талдайды. Жер қабықтары мен оларды өзара байланысын және әрекеттесуін сипаттайды. Әр топтың жұмысы критерийлер бойынша бағаланады. Критерийлер келесідей болып құрылуы мүмкін. Бірінші, ұсынылған модельдің ерекшелігі. Екінші, ұсынылған материалдың құрамы мен ғылымдылығы. Үшінші, шешендік шеберлігі мен қорғау регламентінің сақталуы. Осы критерийлер бойынша оқушыларды бағалауға болады. Оқушылардың зерттеушілік дағдыларын дамыту үшін эксперимент жұмыстары беріледі. Оқушыларға экспериментті жүргізу үшін алдымен нұсқаулықтар таратылады және ол нұсқаулықтар топта талқыланады. Бірінші экспериментте оқушы шарды үрлеп, шардың аузын байлап, ауа шығатындай етіп босатады. Оқушылар ауаның шыққанын көру мүмкін бе? Не бақыладым деген сұрақтарға жауап береді және өз бақылауларын түсіндіреді. Екінші экспериментте оқушылар әрі қарай шарды үрлеуді жалғастырады. Ауа шығып жатқан шардың аузын өз қолына қарай бағыттайды. Не сездің? Осы сұраққа оқушылар жауап береді. Оқушылар ауаның қолдың терісіне тигенін айтады. Ауаны қозғалғанда сезуге болатынына көз жеткізеді. Оқушылар жүргізген эксперименттердің нәтижелерін талдап, нәтиже қорытындысын дәптерге жазады. Сабақтың бекіту кезінде оқушыларға сәйкестендіру тапсырмасы беріледі. Оқушылар бірінші бағандағы терминдерді екінші бағандағы анықтамалармен сәйкестендіреді. Сонымен бірге оқушылардың тақырып бойынша функционалдық білім дамыту, сыни ойлау және логикалық ойлау дағдыларын дамыту мақсатында «Есте сақта, ойланайық, сен білесің бе» айдарларындағы тапсырмалар ұсынылады. Назарларыңызға рахмет.